ауғанстан десек ең алдымен тұрақсызданған іргес шайқалған мемлекет есеңгіреген ел мен азып тозған жұрт елестейді ал тізгіні талибанға келгелі бері жағдай тіптен ушықты мұндай қарқынмен ауған елі алдағы бір ғасырда өркениеттің көшіне ілесе алмайтын шығар бірақ мемлекет болып қалыптасқаннан бері соғыстан көз аспайған ел қандай шырай болсын оның үстіне тәліптер ауғанстан демократиялық ел болмайды мемлекеттек шариғат заңдары бойынша өмір сүреді дейді бүгін талибан қозғалысы осындай мәлімдеме жасады тәліптердің өкілі вахидулла хашимидің айтуынша елді арнай құрылған кеңес басқарады жаңа билікті діни көшпашысы ретінде тәліптердің басшысы хайбатулла ахунзада тағайындалады бұдан бөлек тәліптер жаңадан қарулы күш жасақтайтындарын да жеткізді оның құрамына бұрынғы үкімет әскерінің сарбаздары мен офицерлерін қосу туралы ұсыныс жасалған сарбаздардың көбі әскери дайындықтан түркия германия және англияда өткен олардың өз қызметіне кірісу үшін келіссөздер жүргізіп жатырмыз әрине әскер қатарында үлкен өзгерістер болады реформа жүргіземіз өз кезегінде ауғанстанның тәжікстандағы елшісі билік басшысын тәліптер емес қазіргі вице президент амрулла салех деп атады өйткені ауғанстан конституциясына сәйкес ашраф ғани елден кеткелі бері салех елдің заңды президенті болып саналады дейді ол біздің дипломаттар жұмыс істеп жатқан жердің бәрінде ауғанстанның мемлекеттік ту өлінген. тәліптер өздерін ауған билігі ретінде жариялаған жоқ олар оны жасай да алмайды себебі әлем оларды мойындаған жоқ біз барлық кеңседен Ашыр Афганидың суретін алып тастадық сөйтіп оның орнына президент міндетін атқарушы амрулла салихтың суретін қойдық айта кетейін салих тәліптердің басты қарсыласы ол паншер провинциясында ауған маджихеттерінің көсемі дала командирі Ахмат шах масудтың ұлы Ахмат масудпен бірлесіп талибан қозғалысына қарсылық ұйымын жариялады паншер талибан бақылауына кірмеген жалғызған аймақ ол Кабулден солтүстікке қарай 120 шақырым жерде ұласқан. қалай болғанда да қазір талибан біртіндеп орнығып үкімет пен әскер құруға кірісіп жатыр бірақ жұрт тәліптердің қоласында өмір сүргісі келмейді халық 1996-2001 жылдары аралығы көрген қорлықты қайта көргісі жоқ сондықтан шамасы жеткендер бас сауғалап қашып жатыр құжаты жоқ болса да сенім мен үміт арқалаған азаматтар кабул әуежайына ағылып елден кетуге асық алайда талибан содырлары әуе айлағын қоршау қалып, тұрғындардың жолын бөгеп тастаған топты үйлеріне тарату үшін ескерту ретінде оғатқан. қолда бар мәлімет бойынша кабул әуежайында азаматтарды эвакуациялау жалғасып жатыр мәселен америка тамыздың 14-нен бері 6 мыңдай адамды көшірген олардың арасында дипломаттар арнайы қызмет пен гуманитарлық ұйым өкілдері және жергілікті азаматтар да бар ал Ұлы Британия екі мыңнан аса адамды эвакуациялаған францияға соңғы бір күнде 200 ауғандық жетсе испанияға 50 адам барыпты бұдан бөлек өз азаматтары мен саяси баспана сұрағандарды көшірумен австралия польша нидерланд сынды ондаған ел айналысып жатыр жаңа ақш елінің алты мыңдай адамды ауған жерінен әкеткен айттық бірақ ақ үй басшысының айтуынша құрама штаттарға бас аяғы 15 бес мың америкалық пен алпыс бес ауған жеткізілуі тиіс екен және бұл іс ай соңына дейін жүзеге асырылу керек үлгермеген жағдайда ақш әскері ауғанстандағы тағы бір шама уақытқа қалып қоюы мүмкін abc телеарнасына сұхбат берген байден осылай деді айта кетейін негізі ең ең ақш әскері бірінші қыркүйекке дейін ауғанстан жерінен толықтай кетуі керек ауғанстаннан жайдан жай ыңшыңсыз кетуге болатын еді деген идеяға сенбеймін әскерімізді шығарудың түбі осындай аласапыранға әкелетіні бесенеден белгіледі. белгіледі. бірақ біз тәліптер елден кеткісі келетін адамдарды ұстап жібермей қояды деп күтпедік және ақш сарбаздарын сол жақта қалдыру туралы шешім қабылдасақ онда бұдан да көп әскер кіргізуге мәжбүр болатын едік жалпы бүгін ауған елінің тәуелсіздік күні елдегі қауіпке қарамастан халық көшеге шығып мерекен атап өтті алайда талибан содырлары мемлекеттік тудыстаған ұстаған азаматтарға оқ атып екі адамды мерт қылды менің бүгін ғайтарым осы амандықта жүздескенше